Құрметті студенттер, бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы тұлғаны психологиялық зерттеудегі гуманистік бағыт, яғни Абрахам Маслоу бойынша. Жалпы бүгінгі дәрісте қарастыратын сұрақтарымыз Маслоудың гуманистік теориясы, мотивация қажеттіліктер иерархиясы, тұлғаның әлеуметтік мінез-құлықта өзін-өзі жетілдіруі және өзін-өзі бекітуі, сондай-ақ өзін-өзі өзектендірген тұлғалар ерекшеліктері. Жалпы естеріңізде болатын болса, өткен тақырыптарда біз сіздермен жаңадан пайда болған мектептердің қалай пайда болғанын, одан кейін қазіргі психологиялық ойдың негізгі ағымына қалай енгені туралы қарастырған болатынбыз. Жалпы әр мектептің жетістікке жетуінің өзіндік жолы бар екендігін, олардың әрқайсысы психологияның дамуына айтарлықтай үлес қосқандықтары туралы да жалпы ақпараттар сіздермен беріп кеткен болатынбыз. Бұл қазіргі кездегі психологиялық білімге тікелей із қалдырмағанмен, бұл структурализмге де қатысты деп айтуға болады. Аз ғана уақыттың ішінде структурализмнің әлемдік психологиялық ой-пікірге аз ғана үстемдік еткендігі, оның қазіргі ғылымдағы алғашқы өзіндік психологиялық мектеп ретіндегі маңызын төмендетпейді деп те айтуға болады. Сондай-ақ психологияда жеке мектеп бола алмағанмен функционализмнің қосқан үлесі бар деуге болады. Жалпы функционализм бұл ойдың белгілі бір бағыты болғанымен, оның арқасында қазіргі американдық психологиялық ойдың да бар болуы мүмкін болды. Функционалды тәсілдің арқасында американдық психология бүгінде тек мамандық қана емес, сонымен қатар оның жетістіктерін өмірдің барлық саласында қолданылатын ғылым болып табылады деп айтуға болады. Жалпы гештальт психологиясы да туралы да айта аламыз. Ол сондай-ақ аз көлемде болса да өзінің міндетін орындады деп айтуға болады. Психикаға біртұтас көзқарастың қалыптасуына ықпал етті. Оның сана проблемаларына деген терең қызығушылығы психологтардың клиникалық психология, білім беру, қабылдау, ойлау және әлеуметтік психология саласындағы жұмыстарына да әсер етті. Гештальт психологиясы ғылымда оның негізін күткен, яғни негізін қалаушылар күткендей революция әкелмеді, бірақ та оның өзіндік бір маңызы болды. Алайда структурализмнің, функционализмнің және гештальт психологияның қаншалықты маңызды екендігіне қарамастан, олар әлемдік психологияға әсер ету дәрежесінде мінез-құлық пен психоанализден алыс болды деп айта аламыз. Бұл бағыттар психологиялық ойдың қазіргі бет-бейнесіне түбегейлі әсер етті және олардың психологиядағы тәуелсіз және ерекше мектептер деп аталу құқығын сөзсіз дәлелдеді. Дегенмен барлық ішкі қайшылықтарға қарамастан, бұл мектептер бір-біріне нақты қарсылық көрсете білді деп айтуымызға болады. Сондай-ақ бұл мектептердің өміршеңдігі, шығармашылығы олардың өсу қабілетімен және жаңа ұғымдардың пайда болуымен де көрінеді. Ал сіздермен бүгінгі дәрісімізде 20 ғасырдың екінші жартысындағы американдық психологияның тағы бір бағыты гуманистік психологияны толығырақ қарастыратын боламыз. Жалпы 20 ғасырдың 60 жылдарында американдық психологияда гуманистік психология немесе үшінші күш деп аталатын жаңа бағыт пайда болды. Бұл бағыттың неофрейдизмнен, необихевиоризмнен айырмашылығы болды. Яғни ол қандай деп айтатын болсақ, бұл қолданыстағы мектептердің кез келгенін қайта қарауға немесе жаңа жағдайларға бейімделуге әрекет жасамады деуге болады. Керісінше үшінші күш, бұл гуманистік психология, мінез-құлық психоанализден шығып, адам психикасының табиғатына жаңа көзқарас ашуға бағытталды. Міне осы орайда гуманистік психологияның басты принциптері қандай деп айтатын болса, оған жататындар саналы тәжірибенің рөлін атап көрсету, адам табиғатының ажырамас бөлігіне сену,
жеке адамның ерік жігеріне, стихиясына және шығармашылық күшіне басты назар аудару деп айтуға болады. Соныменен кез келген теориялық бағыт сияқты гуманистік психологияның да өзіндік алғы шарттары болды деп айта аламыз. Сол кездегі психологиядағы мінез құлықтың үстемдігіне қарамастан, олар психология үшін заңды және жемісті сала ретінде сананы зерттеудің маңыздылығын дәлелдеді деуге болады. Жалпы гуманистік психологияның тамырларын психоанализден деп байқауға болады. Мысалы, Адлер, Эриксон, Олпорт, Фрейдтің ұстанымына қарағанда, адам ең алдымен саналы және ерік бостандығына ие тіршілік иесі деп қарастыруға болады. Жалпы адамды өткен жылдардағы оқиғалар ғана емес, сонымен бірге оның мақсаттары мен болашаққа деген үміттері де сипаттайды. Бұны теоретиктер де атап өткен болатын. Яғни адамның жеке қасиеттерінде ең алдымен адамның өзіндік менін қалыптастырудағы шығармашылық қабілеттері деп атауға болады. Жалпы гуманистік психологияның пайда болуы әсіресе 60-шы жылдардың басынан бастап күшейіп келе жатқан наразылықты жалпы батыс мәдениетінің механистік және материалистік сипатынан көрінеді деуге болады. Бұл 60-шы жылдардағы контрмәдениетті хиппи деп танымал болған білімсіз студенттер құрады. Яғни олардың басым бөлігі деп айтуға болады галлюциногендік препараттарды қолданды. Яғни бұл препаратты қолдану арқылы олар сананың жоғары салаларына көтереді дегендей ойда болды, бірақ бәрі керісінше болды деуге болады. Яғни белгілі бір мәдени топ ретінде олар гуманистік психологияның негізгі қағидаларына толық сәйкес келетін кейбір ортақ құндылықтармен бөлісті. Жалпы гуманистік психология бұл адамның саналы тәжірибесін, сонымен қатар табиғат пен адам мінез құлқының тұтас табиғатын зерттеуге бағытталған психологиялық ұғым деп түсінеміз. Жалпы гуманистік психология тұрғысынан бихевиоризм бұл тар жасанды түрде жасалған көзқарас деп түсіндіріледі. Яғни сыртқы мінез құлыққа бихевиоризмнің баса назар аударуы, олардың пікірінше адамның бейнесін шынайы мағынасымен бейнесінен, яғни бейнесінің тереңдігінен аударады деуге болады. Жалпы бихевиоризм бұл гуманистік психологияның жалғыз қарсыласы болған жоқ. Ол сонымен қатар фрейдтік психоанализдегі қатал детерминизмнің элементтерін сынға алды деуге болады. Егер бұрын психологтарды психикалық ауытқулар проблемасы мәселесі көбірек қызықтырса, онда гуманистік психология негізінен психикалық денсаулықты, жағымды психикалық қасиеттерді зерттеуге бағытталды. Адам психикасының қараңғы жағына ғана көңіл бөліп, қуаныш, қанағаттану және басқа да сезімдерден аулақ бола отырып, психиканың көптеген жолдарымен адамды құрайтын жақтарын елемеді деуге болады. Сондықтан бихевиоризм мен психоанализдің айқын шектеулеріне жауап ретінде гуманистік психология басынан бастап адам табиғатына жаңа көзқарас психологиядағы үшінші күш ретінде қалыптастырылды. Бұрын байқалмаған немесе ескерілмеген психиканың аспектілерін зерттеумен айналысуға басты бағытталды деуге болады. Жалпы Маслоуды негізінен гуманистік психологияның негізгі атасы, рухани атасы деуге болады. Яғни дәл осы идеяларды өмірге енгізіп, жаңа қозғалысқа академиялық құрмет белгілерін бере алған адам деп айта аламыз. Яғни біріншіден ол адамның жоғары жетістіктері туралы мәселеге қызығушылық танытты. Сондықтан ол қызметтің әртүрлі салаларында керемет нәтижелерге жетуге қабілетті ерекше адамдардың салыстырмалы түрде кішкентай үлгіні зерттеуден бастады. Жалпы психологиядағы ірі бағыттардың бірі гуманистік психология деп тағы да қайталап айтып кетем. Ол бихевиоризмге және психоанализге
психоанализ теорияларына қарсы бағытталды. Жалпы гуманистік психологияның негізін салушылардың басты мақсаты адам мәселесін түсіндіруде бихевиоризм мен фрейдизмнің кемшіліктерін түзеу және бірден бір дұрыс өмірлік психологияны таңдау болып табылды. Абрахам Маслоу бұл адам іс-әрекетінің мінез құлқының қайнар көзі, адамның үздіксіз өзін өзі тануға, өзін өзі анықтауға ұмтылуы деп түсіндірді. Өзін өзі айқындауға қажеттілік әртүрлі қызметті қамтиды. Бұл гуманистік қажеттілік, яғни демек адамға жақсылық істеуге ұмтылу деп түсіндіреді. Енді өмірбаянына толық тоқталмаймыз. Бұл ақпараттарды өздеріңіз қарастырасыздар. Дегенмен де балалық шағында Маслоу өзінің әлсіз денесі мен үлкен мұрнына байланысты кемшіліктер сезінген дейді. Оның өзінің жастығын үлкен спорттық дайындықпен өтеуге тырысқан үлкен жетілмеушілігімен үнемі күрес деп сипатталады. Егер Маслоу кейіннен Альфред Адлердің комплекс туралы түсінікке қызығушылық танытса, онда өзінің жастық шағында өзі осындай жетілдірілмеген комплекс болды деп айтуға болады. Адлердің пікірінше, Маслоу спортта өзін өзі растауға және жүзеге асыруға қол жеткізе алмады, және сол қол жеткізе алмаған құлшыныспен ол үлкен ғылымды қолға алды деп айта аламыз. Жалпы Маслоу туралы айтатын болсақ, ол алғашында мықты бихевиорист ғалым болды. Механикалық жаратылыстану тәсілдерінің көмегімен бүкіл әлемнің проблемаларын түптеп келгенде шешуге болатындығына сенімді болды. Кейіннен бірақ ол өзінің жеке өмірлік тәжірибесінің, мысалы, бірінші баланың дүниеге келуі, екінші дүниежүзілік соғыстың басталуы, сондай-ақ философиядағы, гештальттық психологиядағы және психоанализдегі гуманистік идеялармен танысуының әсерінен ол мінез-құлық тәсілінің шектеулі екендігіне көз жеткізе алды деп айтуға болады. Сондай-ақ Америка құрама штаттарындағы нацистік қудалаудан қашқан кейбір европалық психологтармен танысуы да Маслоуға үлкен әсер етті деп айтуға болады. Мысалы, Адлер, Хорни, Ковка, Вертхеймер, тағы басқалар. Және солардың ықпалымен, сондай-ақ үлкен қызығушылықтың әсерінен ол өзін өзі көрсетуге көп немесе аз дәрежеде қол жеткізген ақыл-ойы сау адамдарды зерттей бастады. Сондай-ақ Маслоудың көзқарасы бойынша әр адамның өзін өзі көрсетуге деген туа біткен талпынысы болады. Сонымен қатар олардың қабілеттері мен бейімділігін, жеке басының дамуы мен адамда жасырылған әлеуетін ашуға деген ондай белсенді тілек Маслоудың пікірінше адамның ең жоғары қажеттілігі болып табылады. Сондай-ақ Маслоудың пікірінше бұл қажеттілік адамның өзін өзі таныту үшін адам негізгі қажеттіліктердің барлығын, яғни барлық иерархиясын қанағаттандыру керек. Әрбір жоғары деңгейдің қажеттіліктері жұмыс істемес бұрын төменгі деңгейлердегі қажеттіліктер қанағаттандырылуы керек деп санады. Сондай-ақ оны Маслоу қажеттілік иерархиясы деп аталды. Яғни қажеттіліктің қатаң иерархиялық құрылымды орналастыруға болады деп есептеді. Және ол Маслоудың жорамалынша төменгі деңгейдегі қажеттілік қанағаттандырылған жағдайда ғана едәуір жоғары деңгейдегі қажеттіліктер пайда болады да, адамдардың назарында осы жоғары деңгейдегі қажеттілікті қанағаттандыру ой ниеті туындайды. Әрбір нақты уақыт кезеңіне қарай адамдар өзіне маңызды немесе күшті қажеттілікті қанағаттандыруға ұмтылады деп санады. Өзін өзі көрсету қажеттілігі бұл ешқашанда толық қанағаттандырылмайды. Өйткені адамның жеке басының ой-өріс дамуына орай оның потенциалдық мүмкіндігі ұлғая түседі. Сол себепте мотивация процесінде адамның қажетсінуіне шек болмайды деп қарастырды. Жалпы қажеттіліктердің иерархиясы бұл физиологиялық қажеттіліктер, қауіпсіздік қажеттілігі,
белгілі бір топқа жататын махаббат, қауымдастық сезім қажеттілігі, басқалардан құрмет, өзін өзі бағалау қажеттілігі, өзін өзі тану қажеттілігі. Енді олардың әрқайсысына біз қазір уақыт шектеулі болғандықтан тоқтала алмаймыз, оны жалпы келесі сабақтарда талдаймыз деп ойлаймыз. Сондай-ақ Маслоу жұмысының көп бөлігі өмірде өзін өзі тануға қол жеткізген психологиялық тұрғыдан дені сау адамдарды зерттеуге арналды деп айттық. Бұл адамдар яғни шындықты объективті қабылдау, өз табиғатын толық қабылдау, кез келген кәсіпке адалдық пен қызығушылық сияқты сипаттамаларға ие деп айтуға болады. Сондай-ақ Маслоу өзін өзі таныту теориясында психоанализге және бихевиоризмге қарағанда тұлға табиғатының мүлдем қарама-қайшы анықтамасын ұсынады. Адам табиғатынан жақсы және өзін жетілдіруге қабілетті адамдар саналы әрі ойлы жаратылғандар. Яғни адамның мәнділігінің өзі оның тұлғалық өсуге, шығармашылық пен өзіндік жеткіліктілік бағытында тұрақты қозғалысқа итермелейді. Бұл теориядағы адамның дамуы бір жағынан адамның әлеуметтік интерактивтік тәуелділігі, екінші жағынан оның өзін өзі танытуымен байланысты танымдық, когнитивтік табиғаты, яғни жарқырап көрінетін деңгейлерге жету, қажеттіліктер баспалдағымен көтерілу ретінде қарастырады. Сондай-ақ Маслоудың бойынша, яғни төменгі деңгейдегі қажеттіліктер қанағаттандырылған жағдайда ғана едәуір жоғары деңгейдегі қажеттілік пайда болады да, адамдардың назарында осы жоғары деңгейдегі қажеттілікті қанағаттандыру ниеті туындайды. Яғни адам күшті қажеттілігін қанағаттандыруға ұмтылады деп айтуға болады. Жалпы Маслоу бұл жаңағы психология ғылымының негізі ретінде психикалық ешқандай ауытқуы жоқ, өзін өзі өзектендіру адамды зерттеу керек дейді. Яғни иерархия бұл бір-біріне бағынышты белгісі бойынша бір ретке қажеттіліктерді орналастыру. Яғни қажеттіліктердің осы барлық дәрежеде меңгерген адам толық өзін өзі жетілдірілген болып саналады. Бұл иерархиядағы қажеттіліктердің кезектесуі адам мотивациясы ұйымдасқанның негізгі принципі болып табылады деп айтуға болады. Яғни дәл осындай иерархия бұл кейбір адамдарда сақталуы мүмкін. Сондай-ақ Маслоу теориясының негізін мынандай түсініктермен айтуға болады. Яғни әрбір адам бұл ерекше ұйымдасқан тұтастық ретінде қарастыратын тұжырым, яғни тұлғаның негізгі сипаты бұл тұтастық болып табылады. Адам өзінің ішкі табиғаты бойынша гуманды, әр адамда өзін өзі таныту, өсу мүмкіндігі бар. Шығармашылық бұл потенциал, бұл әр адамға тән. Сондай-ақ денсаулыққа мән беру динамикасы туралы да айтылады деп айтуға болады. Мысалы, өмірдің мәнін түсіну бұл әр жаңағы адамда өзін өзі белсендіру түрінде өтеді. Өзін өзі дамытудың мақсаты бұл басқалардан кем болмау, басқалардан артық болу мақсатымен тұрып қалу емес. Бұл бұрынғыдан да жақсы болу, бұрынғыдан да биік жетістіктерге жетуге ұмтылу. Өзін өзі дамытудың түрлері бұл сан қырлы болып келеді. Мысалы, адам жаңа білімді игеру арқылы, жаңа іспен айналысу арқылы тағы бір саты жоғары көтеріледі. Алдына бір белгілі мақсат қойса, мысалы, адамдармен таласып, тартыспау керек, яғни конфликтке түспеу керек деп мақсат етіп, сол мақсатын орындайтын болса, бұл адамның жаңа бір белесті алғандығы деп түсіндіруге болады. Немесе сондай-ақ өмірдегі әртүрлі зиянды әдеттерден де бас тартатын болса, бұл да адамның бір дамудағы жаңа сатыға көтерілгендігі деп қарастыруға болады. Жалпы өзін өзі дамыту бұл қалай жүзеге асады? Яғни бұл өзін өзі тәрбиелеу барысында іске асады. Бұны өздеріңіз білесіздер. Жалпы өзін өзі тәрбиелеу үшін адам қандай да бір өзіндік бағдарлама құрастырады. Өзін өзі сендіру, өзін өзі дамыту, өзін өзі иландыру деген сияқты
жалпы өзін өзі дамытудың мақсатқа жету қорытындысы бұл адамның өзіне өзі көңіл толуы, өзінің жетістіктерін көруі, алдына қойған мақсатын орындай алуы, өз өміріне ризалығы, өз істеріне көңіл толуы деп айтуға болады. Өзін өзі белсендіру бұл өзін өзі дамытудың тағы да қайталау екен, бұл жоғарғы формасы, ол алдыңғы формалармен тығыз байланысты, әсіресе өзін өзі дамытумен, яғни көптеген ортақ мақсаттары және себептері бар деп айтуға болады. Жалпы өзін өзі белсендіру теориясының авторы Абрахам Маслоудың анықтамасы бойынша өзін өзі белсендіру бұл әркімнің өзіне берілген міндетін орындауы, өзіне берілген қасиетті пайдалану арқылы айналасына әсер ету деп айтуға болады. Яғни өзін өзі белсендіруге қажеттіліктен адам өз өмірінің мәнін іске асыру мүмкіндігі туындайды. Сонымен қатар өзін өзі белсендіру үрдісінде адам болмысының екі бағыты тоғысады деп айтуға болады. Яғни өзіндік тану және өзіндік өсу. Өзін өзі тану арқылы адам өзінің қажеттілігін мойындату үшін өз дарынын, қабілетін, мүмкіндіктерін барынша аша түседі және соларды пайдаланады толығымен. Өзін өзі белсендіруді сезіну бұл адам өмірінің мәнін табу, өзін толық ашу, өз міндетін толық орындау, өмірді толық сезініп, өз өмір сүруінің басты қажеттілігін түсіну, сезіну деп айтуға болады. Сондай-ақ адамның өз әрекетін, өз мінез-құлқын, қылықтарының көзі ретінде адамның өзін өзі танытуға ұмтылуын, өзін өзі көрсетуге ұмтылуын қарастыруға болады деп айта аламыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен дәрісіміз аяқталды.